Армысыздар, эфирде атты ақпарат, студияда Инара Мұратқызы. Әлем елдерін дүрліктірген коронавирус ауруы біздің облыста тіркелген жоқ. Қостанайда эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Осы аптада өткен өңірлік штабтың отырысында жауапты мекеме басшылары осылай деп мәлімдеген. Азаматтардың денсаулығын қорғау бойынша облыс әкімі бірқатар тапсырма берді. Архимед Мұхамбетов қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін алдағы мерекелерге жоспарланған концерттер мен салтанатты жиындарды шектеу қажеттілігін атап өтті. Өңірлік штаб отырысында санитарлық эпидемиологиялық және алдын алу шараларын күшейту мәселелері қаралды. Аймағымыздың бас санэпидемиолог дәрігері Орал Бекмағамбетов жұқпалы індетке қарсы қандай жұмыстар атқарылып жатқанын баяндады. Сөзінше, қауіп аймағынан келгендерді оқшаулауға баса назар аударылған. Первая категория Б – это изоляция на дому. Биылғы жылдың бірінші наурызынан бастап, бірінші санаттағы елдер қатарына Қытай Халық Республикасымен қатар Иран, Оңтүстік Корея, Жапония, Италия, Гонконг, Тайвань және Макао жатқызылды. Қытай мен Ираннан келген азаматтар міндетті түрде 14 күндік карантинге жатқызылады және ауруханалардан шыққаннан кейін қосымша 10 күн ішінде медициналық бақылауда болады. Ал екінші санаттағы Сингапур, Таиланд, Әзербайжан елдерінен келген азаматтар 14 күн ішінде тұрғылықты жері бойынша медициналық бақылауда болады. Және қосымша 10 күн бойы қоңырау шалу арқылы қашықтықтан қадағалауға алынатын атап өтті мамандар. Демек, мемлекеттік шекарада бірінші, екінші, үшінші санаттағы елдерден келген және науқастармен байланыста болған адамдарды анықтау, тексеру, тасымалдау мен орналастыру бойынша үйлесімді жұмыс қамтамасыз етілмек. Тепловизорлар сатып алу мәселесін қарастырған жөн. Вирус таралған елдерден келген халықаралық әуежай мен теміржол вокзалында жолаушылар міндетті түрде термометриядан өтуі тиіс. Өткізу пункттерінде бақылау барынша күшейтілсін. Облыс әкімі дәрілер мен медициналық бетперделерді өткізуде бағаның қымбаттауына жол берілмеу керектігін тапсырды. Қостанай облысы жеткілікті көлемде маскалар мен дәрілік препараттар мен қамтамасыз етілген. Медициналық заттардың қажетті резерві бар. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы өз баяндамасында осылай деді. Қостанайда коронавирус ауруы тіркелген жоқ. Облыстағы эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу мақсатында Қостанай облысына 35,7 миллион теңге бөлінді. Бұған дәрілік препараттар сатып алынбақ. Инфекциялық ауруханаларда 622 кереует бар. Өңірдегі дәріханаларда 110 мың дана бір реттік медициналық бетперде және 8700 респиратор бар. Өңір басшысы сала мамандарының назарын адамдар көп жиналатын жерлерде сақтық шараларын күшейту қажеттілігіне аударды. Осы ретте Архимед Мұхамбетов 8 наурызға жоспарланған мерекелік концерттер мен салтанатты жиындарды шектеу керектігін атап өтті. Жалпы облыс аумағында коронавирус індетіне шалдыққан адам тіркелген жоқ. Дегенмен әлемде 88 мыңнан артық адам ауру жұқтырған. Оның 80 мыңы Қытай елінде тіркелген. 3 мыңға жуығы қауіпті дерттен көз жұмды. Инфекция ауа тамшысы жолмен беріледі. Сондықтан жеке гигиенаны мұқият сақтаған жөн. Бұл коронавирустан қорғанудың тиімді тәсілі екенін айтты дәрігерлер. Жалпы өңірдегі жағдай тұрақты және үнемі қатаң бақылауда екенін жеткізді сала мамандары. Инара Барсағбаева, Руслан Жабаев, Қостанай арнасы. Energy Group 2020 жылы Қостанай облысында әлеуметтік маңызды жобаларды жүзеге асыруға шамамен 3 миллиард теңге бөлмек. Өзара әріптестік туралы меморандумға Energy-дің бас атқарушы директорының бірінші орынбасары Алдияр Қастаев пен Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов осы аптада қол қойды. Меморандум Қазақстан Республикасы үкімет мақұлдаған аймақтарды дамытудың 3 жылдық бағдарламасы аясында жасалып отыр. Қаражаттың басым бөлігі Рудный қаласы мен Қашар кентінің жылу желілерін күрделі жөндеуге жұмсалады. Әр осы өңірлердің тұтынушыларын электр қуаты мен арзандатылған бағамен қамтамасыз етуге бағытталмақ. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев аймақтарды дамытуды қазіргі таңдағы ең негізгі міндеттерін бірі деп атап өтті. Осы орайда мен әкімдіктермен арада жасалған меморандумдардың әрқайсысы аталған тапсырманы орындау мен тұрақты қоғам қалыптастыру қамы деп батыл айта аламын. Біз жұмсаған әрбір теңге туған жердегі тұрғындардың игілігіне жұмсалуына біз мүдделіміз.
меморандум жобаларын іріктеуде ERG топ кәсіпорындары орналасқан шағын қалаларға айрықша көңіл бөледі. Мәселен, Арқалықта мектеп, Рудный мен Лисаков қалалары, Қашар мен Октябрь кенттерінде жолдар жөнделеді. Айта кету керек, осымен 3-ші жыл қатарынан ERG кәсіпорындарының қызметкерлері ұсынған жобалар меморандумдар тізіміне еніп келеді. Кәсіпорындардың өндірістік және қаржылық көрсеткіштерімен қатар, олардың өз жұмысшылары мен тұрғындарына қамқорлығы маңызды. Сондықтан облыс әкімдігі әлеуметтік бағдарламаларда серіктестік қарым-қатынастарды дамыту бойынша ірі кәсіпорындармен белсенді жұмыс жүргізіп келеді. Атап айтқанда, ERG компаниясы аймақ тұрғындары үшін маңызды бірқатар жобаларды жүзеге асыруды жалғастыруда. Ремонт тепловых сетей в городе Рудном. ERG компаниясы шағын кәсіптің дамуына да үлес қосып жүр. Нәтижесінде табиғи бал өндіретін цех, сұлулық салоны, медициналық 16 орталығы, кондитер өнімдерін шығаратын фабрика ашылады. Бастысы, халық арасында сұраныс бар. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов пен ERG директорлар кеңесінің төрағасы Александр Машкевич арнайы көрмеде кәсіби иелерімен тілдесіп, жұмыстарына сәттілік тіледі. Бауыржан Қасымхан, Манарбек Қосқолов, Қостанай телеарнасы. Облыс әкімі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай көп балалы аналарды марапаттау рәсімін өткізді. Баршамызға белгілі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес көп балалы аналарды алтын алқа және күміс алқамен марапаттау туралы шешім қабылданған болатын. Биыл Қостанай облысында тұратын 23 анаға осындай құрмет көрсетіліп отыр. Бұл мемлекет тарапынан көп балалы отбасыларға үздіксіз қолдау көрсетудің бір ғана көрінісі. Облыс әкімінің қатысуымен өткен отырыс әдеттегіден айрықша форматта өрбіт. Сипаты салтанатты, мазмұны мерекелік. Өйткені кездесуге келгендер мейрам иелері, ардақты да аяулы аналар қауымы. Бүгін олар үшін ерекше күн. Өйткені асыл жандар аймақ әкімінің қолынан өздеріне тиесілі алтын және күміс алқаларын алды. Осы орайда облыс басшысы кездесуге келгендерді көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Нәзік жандар өмірдің барлық саласына белсенді араласып, елдің әлеуметтік экономикалық әлеуетін арттыруға атсалысып келеді. Білім мен ғылымға, өнер мен мәдениетке, кәсіпкерлік пен қызмет көрсету саласына қомақты үлес қосып келесіздер. Сіздер арқылы барша қостанайлық әйелдер қауымын мерекемен құттықтай отырып, ең игі тілектерімді жеткізгім келеді. Әрдайым жақсылық пен ізгіліктің жаршысы болып, айналаңызда шуақ төгіп, гүлдеп жүре беріңіздер. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, ырыздық пен мол несібе тілеймін. Мереке құтты болсын. Бұл басқосудың басты кейіпкерлері бар өмірін балаларына арнаған батыр аналар. Жиында айтылған жылы лебіздердің барлығы тек солардың құрметіне арналады. Өйткені ұрпақ өрбітіп, ел азаматтарының санын арттыруға аналардың қосқан үлесі қомақты. Айта кетейік, елбасы тапсырмасына орай 2010 жылдан бастап алтын алқа наградасы 7 баланы, ал күміс алқа 6 баланы тәрбиелеген аналарға берілетін болды. Кез келген мемлекеттің болашағы оның саналы ұрпағы. Бүгінгі бала ертеңгі болашақ Қазақстанның жанды дүниесі. Қазіргі жас ертеңгі ел дізгінін ұстар. Ерекше күніміз үшін Қостанай облысымыздың әкімі Архимед Бекежан ұлына көп-көп рахмет. Бізге осылайынан алтын алқа және күміс алқа алқаларымызды табыстап құттықтағаныңыз үшін және де Арқалық қаласынан жалынды сәлем. Жалпы елімізде соның ішінде Қостанай облысында көп балалы отбасыларға зор қолдау көрсетіліп келеді. Бүгінде өңір аумағында 5589 көп балалы отбасы тұрып жатыр. Жыл басынан бері сол жанұяларға арнайы жәрдемақы төленуде. Сондай-ақ олардың балаларына да мемлекеттік әлеуметтік пакет беріле бастады. Аталған қолдаулар алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Айдын Шайкенов, Руслан Сыдықов, Қостанай телеарнасы. Былтыр аймақ спортшылары толағай табыстарға қол жеткізді. Бұл салаға бөлінген қаржы көлемі де арта түскен. Осы аптада дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы спортты дамытуға бағытталған іс шаралардың нәтижесін тілге тиек етті. Азамат Бегалиннің мәліметінше, биыл облыста бірқатар спорттық нысандар салынбақ. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша екі ауданда ескі стадиондар қалпына келтіріледі. Басқарма басшысы Азамат Бегалиннің айтуынша, облыс тұрғындарының 33% бұқаралық спортпен айналысады. Өңірде дене шынықтыру және спортты дамытуға былтыр 1 миллиард теңге бөлінді. Тобыл аймағы танымал спортшылардан кенде емес. Түрлі жарыстарда топ жарып жүрген спорт саңлақтары облыстың мақтанышы. Олардың кейбірі халықаралық деңгейдегі сайыстарда ел намысын абыроймен қорғап, мықтылығын дәлелдеді. Былтыр Еуропа және Азия чемпионаттарына облыстан 36 спортшы қатысып, 4 алтын, 5 күміс, 5 қола медаль қанжығалап қайтқан еді. Положительная динамика отмечена во всех регионах области.
400-ге жуық жеткенше Қазақстан чемпионаттары мен біріншіліктерінде жүлдегер атанды. Қалалар мен аудандарда 9684 спорттық іс-шаралар өткізілді. Саладағы кадрлық әлеуетті арттыруға ерекше мән берілген. 2687 штаттық қызметкер дене шынықтыру және спорт саласында жұмыс істейді. Спорт базаларын салу, қалыпқа келтіру жұмыстары біздің облыста ойдағыдай атқарылуда. Тобыл өңірінің жетістігін жіпке тізген басқарма басшысы соңғы жылдары осы салаға құйылған қаржы көзінің өсіп, бірнеше спорт мектептерінің жаңа келбетке енгенін мәлім етті. Былтыр спорт кешені мен хоккей корты елдің игілігіне жаратылды. 35 спорт алаңы тұрғызылды. 2020 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Алтынсарин ауданының Силантьев ауылы мен Қамысты ауданында стадион қалпына келтіріледі. Және де спорт сарайында жөндеу жұмыстары аяқталады. Сондай-ақ шаңғы базасы мен 50 метрлі жүзуге арналған бассейн салынады. Спорт басқармасы басшысының баяндамасын тыңдаған облыс әкімінің орынбасары Марат Жүндібаев алда атқарылуы тиіс бірнеше мәселені алға тартып, тапсырмалар жүктеді. Программа с дипломом в село, которая позволяет сегодня привлекать специалистов на село, в районы. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша елді мекендерге жас мамандарды көптеп тарту керек. Кадрлық әлеуетті жақсарту маңызды. Жалпы спорт инфрақұрылымын дамытуға қолдау артуда. Дегенмен қысқы жарыстарға көптеген аудандардың қатысу белсенділігі төмендеген. Осы кемшілікті түзеткен дұрыс. В основном в областном центре строится. Областта 2500-нан артық спорт ғимараты тіркелген. 77 жасөспірімдер спорт мектебі бар. Онда 27 мыңға жуық саңлақ спортпен кәсіби деңгейде шұғылдануда. Ауыл аймақта жастардың саламатты өмір салтын ұстануына барынша жағдай жасау қажеттілігі айтылды жиында. Инара Барсақбаева, Бақтияр Жантаев, Қостанай арнасы. Жұмыс істеп табыс табу. Шәкіртақы және қайтарымсыз үш грант алып, ең төмен пайыздық мөлшерлемемен несие рәсімдеу. Бұл аталғандар еңбек бағдарламасының ел тұрғындарына ұсынған тиімді тетіктері. Осы мүмкіндіктерді оңтайлы пайдалана білгендер осы күні екі қолға бір күрек тауып, ел қатарлы өнімді еңбек етіп жүр. Жұмыссыздықты жоюға бағытталған бағдарлама биыл қосымша тың жобалар әзірледі. Ол жаңашылықтар тұрғындардың бірнеше мәселесін шешуге оң ықпал етеді, дейді жауапты сала мамандары. Биыл Бұқара үшін еңбек мемлекеттік бағдарламасы бірнеше жаңа жобасын отыр. Халықты нәтижелі жұмыспен қамтып, елде жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағытында ұрпақтар келісім шарты және алғашқы жұмыс орны атты жобалар жұмыссыз адамды еңбекпен қамтамасыз етуге сүбелі септігін тигізбек. Первое рабочее место это подразумевает молодежь. После окончания вузов и среднеспециальных заведений. Алғашқы жұмыс орны жобасы жоғарғы оқу орындары мен колледждердің түлектеріне арналған. Оны жастар тәжірибесінің жалғасы десе де болады. Жаңадан іске қосылғалы отырған жобада жастар 6 ай емес, 1 жыл бойы тұрақты жұмыспен қамтылатын болады. Жұмыс берушімен келісім шарт жасалады. Біз жас маманды сол мекемеге жібереміз. Не временное рабочее место. Ал ұрпақтар келісім шарты жобасын зейнетке шығуға 2 жыл уақыты бар егде жастағылар. Көп балалы немесе табысы аз отбасылардың еңбекке қабілет мүшелерімен еңбекке қабілетті мүгедектер өз игілігіне пайдалана алады. У нас сейчас только запущен один проект. Ұрпақтар келісім шарты жобасы бойынша жұмысқа орналастыру барлық меншік нысанындағы кәсіпорындар мен ұйымдарда ұйымдастырылады. Бұл ретте салық және басқа да әлеуметтік аударымдар жүйелі түрде жүргізілетін мекемелерде жалақы бойынша ешбір берешегі жоқ және бір жылдан астам қызмет ете алатын азаматтар жұмысқа орналасуы мүмкіндігіне ие. Именно на эти проекты мы будем отправлять людей. Ұрпақтар келісім шарты жобасы бойынша жұмыс беруші халықты жергілікті жұмыспен қамту орталығымен жасасқан келісім шарты негізінде еңбек бағдарламасына қатысушыны кемінде 18 айға тұрақты жұмысқа орналастырады. Бұл ретте халықты жұмыспен қамту орталығы жұмыстың 6 ай үшін еңбекақы төлеуді субсидиялайды. Жұмыс табудың жаңа мүмкіндіктері жайлы кеңірек еңбек.кз сайтынан біле аласыздар. Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Қазақстанның жалпы ішкі өніміндегі шағын және орта бизнес үлесін 28%-ға өсіру. Президенттің тікелей тапсырмасы. Осы мақсатта өңірде кешенді жұмыстар атқарылды. Нәтижеде жоқ емес. Шағын және орта бизнес секторы бойынша көрсеткіштер көңілге қонымды. Облыста 52 мыңға жуық кәсіпкерлік нысан тіркелген. Ісін ашуға ниет еткен азаматтарға кепілдік және пайыздық үстемақыны субсидиялау бойынша тиімді несиелендіру механизмдері ұсынылған. Былтыр 1300 жобаға қолдау көрсетілді.
Өңірде кәсіпкерлік саланың әлеуеті едәуір жақсарған, бұған мемлекеттік бағдарламалар оң әсер етуде. Бизнестің жол картасына былтыр 2 миллиард теңгеден артық қаражат бөлінді. Істің көзін тапқан 300-ге жуық азаматтың бизнес жоспары қаржыландырылды. 4,5 мыңдай жаңа жұмыс орны құрылды. Өңдеу өнеркәсіп секторында өнім көлемі артып, салық түсімі молайды. 21 мемлекеттік грант берілді. Грантты қаржыландыру республикалық бюджеттен қосымша қаржы бөлінген жас кәсіпкерлікке ерекше назар аударылды. Жас кәсіпкерлердің 10 жобасы 29,6 миллион теңгеге мемлекеттік грант алды. Бұл үрдіс ағымдағы жылы да жалғасын табады. Өйткені бұл жаңа бизнес идеясын және өз иесін ашуды армандайтын жастар үшін өте маңызды. Іскер азаматтар мемлекет жасаған жәрдемді сезініп, кәсібін дөңгелетуде. Сондай жандардың бірі Қостанай ауданының тұрғыны Ләззат Ахмади. Мемлекеттік бағдарламаның көмегімен өзін ғана емес, өзгені де еңбекпен қамтып отыр. Мектеп оқушыларына ағылшын тілін үйрететін орталық ашу оның арманы болатын. Іскер жан грантты қаржыландыру арқылы осы мақсатын іске асырды. Мен былтыр жас кәсіпкерлер оқуын аяқтап, сертификат алып, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен 3 миллион грант ұтып алдым. Және де біздің тілдер орталығымыз Қостанай ауданында орналасқан. Мектеп оқушыларын, ересектерді, жасөспірімдерді ағылшын тілмен тілінің оқуымен қамтамасыз етіп жатырмыз. Үкімет тарапынан бұл қолдау өте мәнді, сапалы деп білемін. Былтыр Тобыл қаласында 50 шақты жас кәсіпкерге 250 миллион теңгедей шағын несие берілген болатын. Бизнестің жол картасы бағдарламасын іске асыруға биыл 3 миллиард 600 миллион теңге қарастырылды. Шамамен 400-ге жуық жоба қаржылай қолдау табады деп жоспарланған. Қарапайым экономикалық заттар бағдарламасын тиімді іске асыруда нақты жоспар бекітілген. Өткен жылы өндеуші өнеркәсіп кәсіпкерлерін қолдау үшін қарапайым заттар экономикасын дамыту үшін теңгелік өтімділік бағдарламасы іске қосылды. Бұған дейін айтылғанда бұл мақсатқа 3 жыл ішінде 600 миллиард теңге қарастырған. Бұл қаражат тамақ, жеңіл жиһаз өнеркәсібі және құрылыс материалдары өндірісі саласындағы басым жобаларды қаржыландыру бағытталады. Бағдарламада бекітілген тауарлар өндіретін кәсіпкерлер қолдау алатынын ескертемін. Бұл ретте жобаның нысаналы мақсатын растау үшін тауардың кемінде бір түрін шығару жеткілікті. Аймағымызда бүгінгі күні 52,5 мыңдай кәсіпкерлік нысан тіркелген. Бұл көрсеткіш 2018 жылғы деңгеймен салыстырғанда 3%-ға көп. Былтыр қаржылай қолдау шараларымен 1300 жоба қамтылды. Бизнес бастамалар көлік тасымалы, қоғамдық тамақтандыру, ауыл шаруашылығы салаларын қамтиды. Инара Барсағыбаева, Қаблахат Сидахмет, Манарбек Қосқолов, Қостанай арнасы. Облыста медициналық сақтандыру жүйесін енгізу қалай жүріп жатыр? Бұл сұрақтарға осы аптада өткен баспасөз мәжілісінде сала мамандары жауап берді. Жаңа жүйе шеңберінде мемлекет халықтың әлеуметтік осал топтарына жұмыс берушілер жалдамалы қызметкерлеріне, ал жұмысшылар мен өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтар өздеріне жарна төлейтіні белгілі. Аймағымыз бойынша 409 мың адам мемлекет тарапынан тегін сақтандырылады және тың жүйе аясында консультацияға диагностикалық көмек те қолжетімді болмақ. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елімізде медициналық сақтандыру жүйесі енгізілді. Саланы қаржыландыру көлемі 15 миллиард теңгеге өсіп, 55 миллиард теңгені құрады. Медициналық қызмет көрсететін ұйымдармен тиісті келісімдер жасалды. Два пакета гарантированный объем и ОСМС. Жаңа жүйе аясында медициналық қызмет көрсету 2 пакеттен тұрады. Біріншіден бұрынғыдай алғашқы медициналық көмек, жедел жәрдем шақыру, санитарлық авиация көмегі, басқа да науқастың өмірін құтқаруға қажетті дәрігерлік көмектің барлығы тегін көрсетіледі. Екіншіден, науқастың дертін анықтау мен толықтай емдеуге қажетті шығынды жабу ендігі жерде медициналық сақтандыру жүйесі арқылы іске асырылады. Биылдан бастап жұмыс берушілер қорға 2% есебінде төлемдер жасайды. Медициналық сақтандыру жүйесін енгізу кезінде әлеуметтік тұрғыдан осал халықтың 15 санаты заңмен анықталған. Бұл зейнеткерлер, мүгедек бала бағып отырғандар мен жұмыссыздар және тағы басқалары. Облыс бойынша шамамен 409 мың адам мемлекет тарапынан сақтандырылады. Если вы имеете статус застрахованного, то по направлению врача
Консультациялық диагностикалық көмек қолжетімді болмақ. Осыған дейін азаматтар арқылы диагностикаларды өз қалтасынан төлеп келсе, енді МРТ, КТ, ИФТ, ПТР секілді қымбат зерттеулер толығымен тегін көрсетілетін болады. Бірақ ол үшін дәрігердің жолдамасын алу керек. Стоматологиялық көмек толығымен медициналық сақтандыру пакетіне енгізілді, және тек жекелеген жеңілдікті санаттарға ғана көрсетіледі. Жүкті әйелдер мен 18 жасқа дейінгі балалар тегін көмекке ие. Бүгін таңда аталған жүйе бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуде. Азаматтарға арналған бірыңғай байланыс орталығы бар. 1414 нөмірі арқылы тұрғындар медициналық сақтандыру бойынша толғандырған сұрақтарын жолдай алады. Инара Барсақбаева, Манарбек Қосқолов, Қостанай арнасы. Жылы арқалық қаласында цифрлы мұражай ашылмақ. Жалпы соңғы 2 жылда мектептер жанынан ашылған музейлер саны едәуір артқан. Бұл оқушылар арасында тарихи сананы жаңғыртуға септік етпек. Бұл аптада өткен сараптамалық кеңес отырысында рухани жаңғыру бағдарламасының орындалу барысы баян етілді. Онда 100 жаңа оқулық жобасы аясында атқарылған іс-шараларда мәлім етілді. Рухани жаңғыру бағдарламасының бір бағыты тәрбие және білім тақырыбына арналады. Ол бойынша жалпы білім беру мекемелерінде 124 жоба жүзеге асырылды. Оған 290 миллион теңге көлемінде қаражат бөлінді. Қолға алынған бастамалар отбасылық құндылықтарды дамыту мәселелері, мектептердің материалдық техникалық қамтылуы мен жас мамандардың жағдайын жақсартуға бағытталды. Ауыл аймақтарда балабақшалар жөнделіп, спорттық алаңдар бой көтерді. Открыто 65 IT-классов. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында меценаттардың көмегімен 65 IT-сынып, 30 робототехника кабинет ашылды. Соның арқасында шәкірттердің ақпараттық технологияларға деген қызығушылығы артқан. Облыс оқушылары интеллектуалдық жарыстарда 69 медаль иемденді. Үкіметтік емес ұйымдармен 14 әлеуметтік жоба іске асты. Білімнің жаңғыруына негізделген бағыт аясында мектептерде мұражайлар жүйесін дамыту көзделген. Былтыр олардың саны 2 есе өсті. 2020 жылы арқалық қаласында Жасұлан цифрлық музейі пайдалануға берілмек. Вовлекать наших детей, учащихся в исследовательскую работу. Мектептерде мұражайлар ашылып жатыр. Бұл қуантады әрине. Бірақ тарихи өлкетану жұмыстар бағытында оқушыларды ғылыми зерттеу жұмыстарына тартқан абзал. Осы бағытта іс-шаралар жоспары бекітілсін. Рухани жаңғырудың тағы бір бағыты 100 жаңа оқулық жобасы. 2 жыл ішінде гуманитарлық білімнің негізгі бағыттары, яғни тарих, саясаттану, социология, философия, психология, дінтану, лингвистика және ақпараттық технологиялар бойынша 54 кітап қазақ тіліне аударылып, жоғары оқу орындарына таратылды. Мәдени, тарихи көптеген іс-шаралар өткізілді. Кәсіпкерлер күшімен аз уақыт ішінде елгілігі үшін қыруар жұмыс атқарылды. Мемлекет пен азаматтық қоғамның бірлесе отырып, күш жұмсауымен облысымызда көлемді жобалар іске асырылды. Сараптамалық кеңес отырысында рухани жаңғыру бағдарламасын сапалы әрі тиімді іске асыру тетіктері талқыланды. Жастар арасында тарихи сананы жаңғырту мәселелеріне көптеп көңіл бөлу қажеттілігі айтылды. Осы бағытта облыс әкімінің орынбасары Марат Жүндібаев нақты тапсырмалар берді. Инара Барсақбаева, Руслан Жабаев, Қостанай арнасы. Бұл аптада Қостанайдағы Лев Толстой атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында белгілі қаламгер жерлесіміз Ақылбек Шаяхметтің «Сенім» атты жаңа жыр жинағының тұсаукесері өтті. Ақынның бұл кітабына туған жер мен оның есімі елімізге кеңінен танымал тұлғалары жайлы өлеңдер енген. Бұл есімі әдебиет сүйер қауымға жақсы таныс жерлес қаламгер Ақылбек Шаяхметтің 45-ші жыр жинағы. Ақылбек Қожаұлы қазақ әдебиетінің өзге де жанрларында жиі қалам тербегенімен, оның шығармашылығында поэзияның алатын орны ерекше. Ақынның жаңа жыр топтамасына оның табиғат пен махаббат лирикасы, туған жердің тағылымды тарихы мен оның бір туар азаматтарына арнаған толғаулары енген. Кітаптың таралымы 5000 дана. Мәдениет министрлігінің тапсырмасымен жарық көрген. Әрбір кітап бізге енді жалушыға бұл жаңа туған нәрестемен бірдей. Сондықтан бүгін сол сәбиіміздің, кенжеміздің бұлай шетқан кезде тұсауы кесілген деп жатыр. Оған мен өте қуаныштымын. Бұл кітап өз 5 бөлімнен тұрады. Кітаптың «Сенім» деп аталуы бұл тәуелсіздікке деген сенім, біздің келешегімізге деген сенім, жастарға деген, махаббатқа деген сенім.
Бұның бірінші бөлімі негізінде жеріміздің аты, тарихтың хаты деген өзіміздің Қостанайдан бастап, мына Қарабалы, қасиетті тағы да басқа жытығара, тағы басқа жерлеріміздің жер атауларына байланысты жазылған өлеңдер барды. Одан кейін осы өңірден шыққан, осы өңірден ғана емес, жалпы Қазақстанға танымал болған Шоқан мен Ыбырайдан бастап ірі тұлғаларымызға деген арнау өлеңдер бар. Мұның сыртында негізгі жаңағы бөлімді құрайтын өлеңдер әрине бұлар философиялық өлеңдер. Бұлар қазіргі өмір туралы, көңіл күй туралы, табиғат туралы, махаббат туралы. Бір сөзбен айтқанда, әрбір жинақ ақын үшін кезекті бір белес болса, сол тағы да бір белеске шығып тұрғаныма, соған ортақтасып бүгін қостанайлық оқырмандар келіп тұрғанына қуаныштымын. Жадымыздан өшпесе де жас ұрпақтан жырақтап бара жатқан эпостық жырлар ортамызға қайта оралуда. Ұлттық тәлім тәрбиенің қайнар көзі батырлар жайлы жыр дастандарда жатыр. Осы мақсатта ел көлемінде батырлар жырын мәнерлеп жатқа айтудан тұлпар мініп ту алған әдеби байқау өтуде. Жарыстың аудандық кезеңінен сүрінбей өткен өңір өрендері сайыстың облыстық айналымына да өндерін еркесетті. Тоқтарбайдың зарына қалың қыпшақ қайысқан, әуле қоймай қыдырып, етең шеңгел сыдырып, жеті бірге танысқан. Тұлпар мініп ту алған әдеби және тарихи танымдық байқауы республикалық маңызға ие болып отыр. Ақылым заманнан бері келе жатқан жыршылық дәстүрді қайта жандандыруға бағытталған шараның мақсаты жастардың жадында батырлар жырын жаңғырту және жас санаға ұлттық тәлім тәрбиенің негізін қалыптастырып, қазақ тілі мен әдебиет пәні мұғалімдерінің біліктілігін арттыру. Қазақ эпос жобасының көздегені осы. Республика бойынша бұл іс шара 3-ші жыл өтуде. Ал біздің облысымызда бұл бірінші жыл өтуде. Әрбір өңірден 16-15 аудан мен 5 қаладан іріктелініп, бір-бір оқушыдан келіп отыр. Барлығы 20 оқушы бүгінгі сайыста бақ сынайтын болады. Облыс бойынша негізі осы конкурсқа 1000-ға жуық бала қатысты. Бұл оқушылар Қобыланды батыр жырын оқудан жарысатын болады. Және Қобыланды батыр жыры бойынша сұрақтар қойылатын болады оқушыларға. Және де бұл іс-шараға үлкен жақсы ақшалай сыйлықтар бар. Мысалға, бірінші орын алған оқушы 150 мың, екінші орын алған оқушы 100 мың, үшінші орынға 50 мың теңге тігіліп отыр. Байқауда бақ сынамаққа келген 20 оқушы бұл кезеңге ерекше дайындалғандарын айтады. Өз оқушыларының оза шауып, бәйге алуына мектепте мұғалімдер ғана емес, үйде ата-аналарының да жәрдемдескенін еш жасырмайды қатысушылар. Байқауда бағы жанып, бас жүлде қанжығалап жатса, жеңімпазға берілер қаржылай сыйды, қайда жұмсайтындығын жеткізген қатысушылар да кездесті. Егер де осы облыстықтан бірінші орын алып, ақшалай сыйлық қаласам, мен атама темір тұлпар алып беремін. Мен Қобыланды батыр сияқты менің де жетім кәміл пірлерім бар деп ойлаймын. Жетім кәміл пірлерім қолдасын мені. Және де мен осы қатысушыларға сәттілік тілеймін. Үйде дайындалғанда анам көмектесті, былайша мектептерде апайлар, мұғалімдер сұрады. Осы байқауға қатысып жатқан барлық оқушыларға сәттілік тілеймін, өзіме де сәттілік тілеймін. Қобыланды батыр жыры секілді ұлттық әдебиеттің жауһар қазынасын бойына сіңіріп өскен өрендердің ел жанды тұлға болып қалыптасары анық. Сонымен қатар лиро эпостық жырларды оқу арқылы шәкірттердің тілдік қоры молайып, көркем ойлау мен есте сақтау қабілеті арта түспек дейді байқауға бастамашы болған білім басқармасының өкілдері. Айдын Шайкенов, Бахтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы. Көктемнің шуақты мерекелерінің бірі 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында. Қостанай қалалық әкімдігінің кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі комиссия мүшелері күлімдеген көктем атты акция ұйымдастырды. Қаламызда тұңғыш рет өткізіліп отырған шара барысында комиссияның бақылауында тұрған жасөспірімдер орталық алаңында кездейсоқ кездескен қыз келіншектерді алда келе жатқан мерекелермен құттықтап қызғалдақ гүлдерін сыйлады. Акцияның қатысушылары құқық бұзушылық жасаған жасөспірімдер. Олардың барлығы кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі комиссияның қарауындағылар. Өздерінің айтуынша, аналар мерекесі қарсаңында осындай шара өткізуге өз еріктерімен атсалысып отыр. Бүгін 8 наурыз аналар мерекесі қарсаңында күлімдеген көктем акциясына қатысып отырмыз. Осы акцияда біз қала көшелеріндегі қыз-келіншектерді мерекелерімен құттықтап, гүл шоқтарын табыстаймыз. Осындай қайырымдылық пен достыққа итермелейтін акцияларды жиі өткізіп тұру керек деп ойлаймын. Бүгін Қостанай қаласында акция жүріп жатыр іс-шара. Акция бойынша көктемгі көңіл күй сыйлау, қыздардың мерекесі жақында келе жатыр ғой, соған байланысты. Мақсатымыз жаңағы қыз балаларға, аналарға бәріне көңіл сыйлап, көңіл күй сыйлап, гүл сыйлау керек. Комиссияға толмағандар істер бойынша комиссия мүшесімен бірігіп, ішкі істер басқармасымен бірігіп, бәріміз ата-аналардың көңіл күйін істеп жатырмыз, көтеріп.
гүл сыйлап, осы 8 наурызға байланысты. Ұйымдастырушылар осындай адам жанында жылылық сыйлайтын акцияларда жиі өткізіп тұрмақ. Осы текте шаралар аяғын шалт басып, қателік жасаған жеткіншектер бойында қайырымдылық пен жылылық орнатып, оларды жақсылық жасауға, өзінің болашағына балта шаппай, зайырлы азамат болып өсуіне ықпал етпек дейді. Наступающим праздником! Бауыржан Қасымхан, Даниэль Шайынғазин, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы. Аптаның маңызды жаңалықтары осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.